Қазақстандағы парламенттік сайлауға қатысты Еуропалық одақтың жоғарғы өкілі Кэтрин Эштон мәлімдеме жасады. Онда Қазақстан Еуроодақтың маңызды әріптесі және біз ондағы саяси реформалардың жүзеге асуына қолдауымызды жалғастыра беруге әзірміз делінген. Еуроодақ өкілінің пайымынша Қазақстанның қазіргі қарқынды қалпы Азияны қойып, Еуропаны таңдайын қақтырып отыр. Бұл 20 жыл бойы жасалған жұмыс жемісі енді кезек саясатқа келді. Осы жолда қазақстандықтар айқын бағытты таңдай білді. Қазақстан халқын 15-ші қаңтарда заң шығарушы органдарға сайлау кезінде өзінің демократиялық құқығын пайдалануына орай құттықтағым келеді. Мұнымен қоса парламентте бұдан былай үш партия болатындығы туралы жайтты жылы қабылдаймын. Ал мұның өзі Қазақстанда плюралистік әрі демократиялық саяси мәдениет қалыптастыруға жетелейтін оң қадам. Қазақстан Еуроодақтың маңызды әріптесі және біз ондағы саяси реформалардың жүзеге асуына қолдауымызды жалғастыра беруге әзірміз.